бүгінгі видеоның тақырыбы өзара тең үшбұрыштар екі немесе одан да көп үшбұрыштардың теңдігін анықтау үшін бізге математика ғылымы нақты ғылым болғандықтан бізге нақты күмән келтірмейтін н ә, ә, дәлелдеп болғаннан кейін ә, күмән келтірмейтін ә, математикалық нақты жолдармен дәлелдеуіміз керек және ол үшін бізге әне белгілі бір үш ереже бар сол үш ережеге байланысты қарап біз екі үшбұрыштың немесе одан да көп үшбұрыштың теңдігін анықтауға болады бірінші ережеміз ол екі қабырғасы мен ортасындағы бұрышына қарай яғни егер біз екі қабырғасы ара ортасы соларды ортасындағы бұрыш яғни мына жақта қабырғалар а болсын мына жақта б болсын ұзындығы ортасында бір альфа деген бұрыш бар деп ересек. осындай екі сипаты бар екі бұрышты көрсек біз осы екі бұрыштың теңдігін осылай анықтасақ болады екен бұл жерде назар аудар, аударатын жайт Ө, осы екі бұрыштың теңдігін анықтап жатқан кезде қабырғалары тең болғанымен және маңызды жері дәл ортасындағы бұрыштар да тең болу керек мысалы егер біз мынандай бұрыш қарастыратын болсақ яғни әне, әне мына қиылысып жатқан қабырғалары тең болсын бірақ тең болғанымен екеуінің арасындағы бұрыш мына жақта басқа бір бетта бұрышына тең болатын болса бірақ мына жақтағы бір яғни альфаға тең болуы мүмкін осындай естіп құрастыруға да болады бұрышты. бірақ бұл кезде яғни көріп тұрғаныңыздай бұл екі бұрыш ол кезде тең болмай қалады әне тең болу үшін дәл тең болу үшін арасындағы бұрышта екі бірдей екі тең қабырғаның арасындағы бұрыштар да дәл солай тең болу керек екінші ережесін қарастыратын болсақ екінші ережеміз ол екі бұрышы мен қабырғасына қарай яғни бізде бір осындай тағы да екі үш бұрыш берілген болсын егер біз екі үш бұрышты қарап тұрып яғни олардың ә, осындай екі тең болатын бұрыштар жібы бар болып тұрып, альфа мына жақтардан бетта бетта деп алайықе әне оларды байланыстырып тұрған қабырға бізде а ға тең болсын егер біз осындай екі үш осындай сипаты бар екі үшбұрыш көрсек біз олардың тең екенін айта аламыз бұл жерде де дәл осы бұрышты байланыстырып тұрған қабырғалардың тең болу өте маңызды егер олар яғни осы екі бұрышы қанша жерден тең болғанымен егер мына осы осы табан болып тұрған екі қабырға тең болмайтын болса онда бізде яғни үшбұрыштарымыз ол кезде тең болмай қалады яғни бұрыштардың теңдігі сақталғанымен оларды байланыстырып тұрғын қабырғалардың да теңдігін сақталуы өте маңызды енді үшінші сипатына тоқталатын болсақ үш қабырғасына қарай яғни біз үш қабырғасында тең екені анық болған үш қабырғасы тең екені анық болған екі үшбұрыш көрсек мысалы мына жақта а болсын екі қабырғасы мына жақта сәйкес қабырғалар б ға мына жерде сәйкес табандары с ға тең болатын екі үшбұрыш көрсек онда біз олардың тең екенін осы үшінші ережеге байланысты яғни үш қабырғасына қарай осы үшбұрыштардың тең екенін анықтай алады екенбіз енді осы үш ережені де қолданып ә, тең болатын үшбұрыштарды анықтайтын есептер шығарып көрейік бірінші мысалымыз бізге осындай бір фигура берілген болсын және осы жерден бізге тең үшбұрыштарды анықтау керек енді бірінші сипатты қолданатын болсақ яғни еске түсіретін болсақ біз екі қабырғасы мен, екі және ортасындағы бұрыштардың теңдігі арқылы бұрыштардың теңдігі теңдігін анықтауға болатынын айтқан болатынбыз мына жерде қарайтын болсақ бізде оп оп және OS кесінділері тең және OR мен OT кесінділері тең және олардың екеуінің арасындағы бұрыш вертикал вертикаль бұрыштар болғаннан кейін да тең болады демек бірінші ереже бойынша біз осы екі бұрыштың теңдігін анықтай аламыз енді бұл жерде аса мән беретін бір өте маңызды жайт бар яғни біз үшп... е... тең бұрыштарды жазатын кезде осы бұрыштардың орналасу ретін шатастырмауымыз керек мысалы егер біз бірінші үшбұрышты үшбұрышта яғни үшбұрышты r s деп жазатын болсақ және оны екінші үшбұрышты екінші сәйкес бұрыштарына қарай әріптерді орналастыруымыз керек мысалы мына жерде р бұрышына сәйкес мына бұрыш болатын болса яғни оны альфа деп алатын болсақ мына екінші үшбұрышта альфаға мына бұрыш тең болады демек біз бірінші т бұрышын жазамыз одан кейін одан кейін бұрыштын қарайтын болсақ яғни о бұрыш о ә, о нүктесіндегі бұрыштар ортақ болады мына жаққа о деп жазамыз және мына жаққа с S, мысалы с S, бұрышы бізде беттаға тең болса мына жерде де беттаға тең болады демек бізде үшінші болып п әріпі жазылады демек бізде ROS пен т о п теңдігін дәл осындай түрде жазуымыз керек егер біз оны яни бұл жерде біз TPO немесе басқаша бір ә, осы әріптердің конфигурациясын ауыстыруға болмайды бірінші үшбұрышта ROS деп жазылса және яғни соған сәйкес т оп деп осындай күйде жазуымыз керек басқаша жазсақ ол бізде уже ол кезде қате болады міне бұл бірінші мысал яғни бірінші ереженің ережені қарастыратын мысал еді енді екінші ережені қолданып тағы бір есеп шығарып көрейік бізде осындай фигура берілген және бізге ең, екі тең үшбұрышты анықтау керек енді назар аударып қарасақ мына осы фигурада бізде есептің шарты бойынша шарты бойынша q K, q M, және FPM бұрыштардың м бұрыштарының теңдігі берілген f п м тең шарт бойынша мына бұрыштардың теңдігі берілген енді біз ә, және шарт бойынша есеп бойынша q мен мп қабырғаларының да теңдігі берілген енді мына бұрыштардың да тең екенін ә, вертикаль бұрыштар болғандықтан бұл бұрыштардың тең екенін осы анықтасақ болады яғни q M, к мен фмп м бұрыштары бізде тең екен бұл біз яғни олардың теңдігін олардың вертикаль орналасқандықтарынан олардың теңдігін осылай анықтай аламыз және бұл бізде енді екінші ережеге сәйкес келіп тұр екінші ереже бойынша яғни екі ә, бұрышымен қабырғасына қарай біз үшбұрыштардың теңдігін анықтай алатын едік яғни жаңағыдай бірінші мысалдағы екі үшұрыш тең үшбұрышты жазудағы мәселеі ескере отырып біз бұл жерде яғни к q m мен ф п m үшбұрыштарының теңдігін осылай жазады екенбіз не бұл жерде де міне бізде яғни к к әрпіне және ф әрпіне сәйкес бұрыштар ол мына бұрыштар иә олар бізде тең неге тең себебі мына жақтағы екі бұрыштардың екі жұбы тең болғандықтан әрбір кез келген үшбұрышта бізде бұрыштардың қосындысы жүз сексенге ғой жүз градусқа сол себепті үшінші бұрыштарда бұл не бұл тең бұрыштардың жұбы болу керек дәл солай q мен P бұрыштары тең және M бұрыштары екеуіне де ортақ болғандықтан әрине тең болады демек біз k мен FPM үш бұрыштарының теңдігін анықтадық екінші ережені қолданып енді ары қарай үшінші ережені қолданып шығарылатын есептердің біреуін қарастырайық яғни мысалы бізде мына жерде осы есепте есептің шарты бойынша а Б, және, Ады сосын, Б, Ц, М, д, және а д қабырғаларының теңдігі берілген сосын bc мен dc қабырғаларының теңдігі берілген және ац қабырғасын қарап отырсақ ол екі бұрышқа да ортақ демек екі бұл екі бұрыштың яғни бір ортақ қабырғасы бар және тең болатын екі қабырғалардың жұптары бар әне, әне үш, екі тең үшбұрыштың жазылу ретіне қарап сол ол ережені қолдана отырып біз а б ц және а д да, ц үшбұрыштарының теңдігін анықтай алады екенбіз міне бұл бұл жерде біз үшін үшбұрыштар теңдігінің үшінші, үшінші ережесін қолдандық яғни үш, екі үшбұрыш үш тең қабырғаларына қарай олардың теңдігін анықтауға болады екенбіз анықтауға болады екен яғни екі үшбұрыштың